Жол нашар, қоғамдық көлік жоқ. Ақтөбенің іргесіндегі Заречный елді мекенінің тұрғындары арнамызға арызданды. Тұрғындар әсіресе күз бен көктемде қатты қиналады. Ең жақын деген аялдамаға жетудің өзі мұң. Соның өзінде сағаттап көлік күткен адамның бәрі бірде автобусқа сыймайды дейді тұрғындар. Жол азабын тартқан ауылдағы ағайынның шағымына әріптесім Жақсыбек Кемал құлақ түрді. Бұл аумақтағы 5000-ға жуық халық жол азабын тартып отыр. Жол болмағасын қоғамдық көлікте жоқ. Ең жақын деген аялдаманың өзіне 3-4 шақырым жаяулап баруға мәжбүр. Ауылға жаңбырлы күндері қоғамдық көлік тұрмақ, жедел жәрдемнің өзі кірмей кетеді екен. Қоғамдық көліктердегі жағдай күнде осы дейді тұрғындар. Ал сыймай қалғандары барар жеріне жаяулап жетуге мәжбүр. Әсіресе оқушыларды мектепке апару қиын. Тіпті автобуста қысылып қалып, жарақаттанғандар да бар. Кеше қызым аяғын басып кеткен, қағазы бар кеше, анау қызыл больницаға апарды, ісіп кеткен, аяғын адамдар таптап тастаған. Қазір Заречный 1, Заречный 3 ауылдарының шеткер аумақтары жол азабын тартып отыр. Іргелес орналасқан Мағажан ауылы мен бірнеше саяжай аумағында да жолдың сыйқы осындай. Бұл жерлердің аты саяжай болғанмен бәрінде адам тұрып жатыр. Көбі жеке тұрғын үй мәртебесін алған. Көшелер жарықтандырылмаған, соңғы кезде ұрлық та күрт көбейіп кеткен. Жолда жоқ. Шибенко да жоқ. Хотя бы автобус үстінде жай 3 км. 3 км барасың, 3 км түсеге табырына баласың. Сонда 12 км күніге жүруің керек. Ал үлкен кісілерге оңай мына пример. Көктемде осы қи, балшық су жүре алмайды. Адам жүре алмайды. Сосын ит көп бізде. Уже ұрлықта басталып жатыр осы. Уже 3-ші ит тонап жатыр, ит қау жер. Кеше видео камерасымен тұрған үйдің ұрлық мылтығын ұрлап кетті. Қала іргесінде тұрсақ та жағдайымыз шалғай ауылдардан да нашар деп базынасын айтқан тұрғындар талай табалдырықты тоздырған. Алайда нәтиже жоқ. Негізгі жолын Мағажанға баратын, сол Заречный бір арқылы негізгі жолды келесі жылға жоспарлап отырмыз. Жаңадан салынатын. Қалған көшелерде болмайды. Қалған көшелерге қазір бүгінгі таңда кезек-кезеңмен істейміз. Енді ол Мағажанның ішінде қиыршық тас төсеу жоспарда бар келесі жылға. Ал қоғамдық тасымалмен айналысатын ұйым басшылығы көліктің техникалық жағдайы сын көтермейтінін мойындап отыр. Әрі жолсыз жерге автобус та бармайды. Демек ауыл тұрғындары алдағы 1-2 жылда да батпақ кешіп жүре тұратын секілді. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден.